Дин саласы күне бүгүнге дейин өз өзектілігін жоғалтқан емес. Бүгінде әлем елдерінде дин мен оның құндылықтарының халық пен қоғам өміріндегі орнының маңызы артып отырғанын көріп отырмыз. Алайда дин саласының төңірегінде халықтың санасын сан жаққа жүгіртетін сауалдар да жоқ деп айта алмаймыз. Елде діни ахуал тұрақты деп жатады. Ал біздің Жамбыл өңірінде ше ахуал тұрақты ма? Бұл жөнінде қараша не дейді? Әріптесім Бағжан Шамшиева тарқатады. Дин қоғамда тұрақтылық пен бірліктің кепілі. Дұрыс діни көзқарас елімізде бейбітшілік сақтауға көмектеседі. Ал біздің өңірдегі діни ахуал тұрақты ма? Жауабын бірге білейік. Жалпы дін ағымдар өте көп, бірақ ең бірінші Таразда ондай қатты білінбейді. Көбінесе Түркістан жақта қатты білінеді. Сосын батыс жақта, өткен мен өзім батыс жақтан келгенмін. Біз жақта өте қатты ағым, сол үшін балдарды мектеп жасынан бастап дін тану деген сабақта бос отқызбай, мен өзім мектепті бітіріп келгеннен кейін білем. Көп мектептерді көргем. Дін туралы сабақтарда әшейін мұғалімдер кеп бере салады. Оны болмаса қайтарып жібереді, факт сабақ ретінде қарайды. Сол жағынан қатты қарау керек, өткені қазіргі жас балдарды, мектептен, ауылдан келген жас балдарды көз ашылмаған, кішкентайынан мешіт тәлім тәрбие алмаған біздің дініміз жайлы. Соларды басқа ағымға алып кету өте оңай. Сол үшін дін ахуал қазіргі таңда күрделі. Дінді ауыстыратын адамдар көп. Оны қалай айтса болады, адамдарды ауыстыруға итермелейтін ойлар да болады. Көп жастар қазір видео қарап, там басқа елдегі, басқа шеттегі, шет ел азаматтарын тыңдап, там дін ауыстырып жатыр да. Ислам дінін қате түсінікпен қабылдап жатыр. Біз тәуелсіз Қазақстанда өмір сүріп жатқаннан кейін барлық адамның уже көзі ашылып, көкірегі ояу, тем более жастардың бір-бірінің таңдауын сыйлайды. Қазір әркім өзі біледі, қандай дінді қабылдағысы келеді, қайсы өзінің жүрегіне жақын болады, соны таңдайды. Діни ахуал енді тұрақты деп ойлаймын. Өйткені біздің басшымыз барлығын тұрақтап отырады. Басшылыққа бағынған дұрыс деп ойлаймын. Қоғамдық сауалнама нәтижесі қоғам діни білімді күшейту қажет екендігін анық көрсетті. Дұрыс діни түсінікті нығайту еліміздің ынтымағы үшін маңызды болып отыр. Бағжан Шамшиева, Аслан Қожахметов, Әлімжан Ақпаев, 77 News.